Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetki? Ne oldu? Karalpaklar geledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetki? Ne oldu? Karalpaklar geledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it
Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim Hurşit ki? Ne oldu? Karagopaklar geledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim Hurşit ki? Ne oldu? Karagopaklar geledi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of
survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetki. Не болды? Қарақалпақлар келеді. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive the battle. One for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells
Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetke. Не болды? Қарақалпақлар келеді. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetke. Не болды? Қарақалпақлар келеді. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it
Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум, қалайсыздар ма? Да, сіздермен жігіттер. Extraction Game, Рейдба, комментатор өзім. Так, ол жағы орныма жайластым. Енді сіздер келуіңіз керек жігіттер. Так, сіздерге ID. Жігіттер, так, лайкларды басып тастаймыз, ә? Бірақ, бірінші матч. Жігіттер, тек кіреміз болғаны. Так, бірінші матч. Эрангел картасы. ID. Е-мое. Старт. Шайба. О, здесь. Так, жігіттер, кіреміз, сезітеміз, ә? Үлгере алмай қалып өтіп аламыз, бар жігіттер. Телеграм отасы жіберсем, тамам. Так, жігіттер, лайкларды дөңбірлетіп жіберейік, қане толтырып тұрса жігіттер. Грузия алам жігіттер, қашан басамын? Міне қазір басылам атып жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Ясын жігіттер, ерте бастайтын болып кетіппіз. Бонусы қайтамыз еле. Так, жігіттер. Кіреміз, ә? Арма, бар бол, жасық, что там? ID берің, ID алсан жігіттер. Так, 22. И бізде уақыт қанша қалды? Да, барлық болды. Так. Друзья, алам қайарда өледі. Болды, алайыр Дарменов. Алам жігіттер, өсір қашан болса тазырміне басылам отырды. Бақылай олып ашайын барда ашылып отырды. Уже ашылды. Жасық көбіче. Ассалаумағалейкумдер, уалейкум ассалам жігіттер. Баршаға ассалаумағалейкум енді келіп отқан. Тұрдым Мұрат Тілеунияз. Да, салам жігіттер. Да, брат досым маған ұқсаған пабгер. Оған да айттым стримге кірдім. Да, рахмет жігіттер. Келің, осы жерде ғой сіздердің орныңыз. Осы жерде жігіттер, бірге өсеміз.
Сіздер актив болсаңыздар, сіздер кеп ойнасаңыздар болды жігіттер. Бұл сіздердің орныңыз жігіттер. Ол билан нешеде басқан жігіттер міне басылып отырды. Уақыттар айтылды. Жоғарыға ілінеді телеграм каналда. Бұда друзья алып қойса, аха, друзья аламыз. КР PUBG. Ойыншы ол жеті қарауыч. Да, алынды. Жаңа алуым жігіттер. Бас брат до конца рахмет. Ассаламу алейкум, брат, алейкум ассалам. Топ брат мен қалып оқпын. Да болды. Ассаламу алейкум аға, алейкум ассалам. Зафар, что там? Тадам. Тадам ерухлар ғой. Да, үлгіре алмай қалдым деп жігіттер айтып жүрмеңдер. Так, жігіттер. Жоғатам мен да. Және стрим отырды, хабарлаңыз бар ма? Сіздерме 12 жігіттер стример. Өзімізді Қарылпақтың жігіттер. Көзге көрінген, енді өсемен деп жігіттер. Сізбен біз үміт еткен жігіттер. Қарылпақтың абыройын ақлайды деген үміттем жігіттер. Не, ссылкасы салды жігіттер. Көрің. Так, фраг басылуына 3 минут қалды. Кіреміз. Көрінбедің ғой, жігіттер барымыз ғой. Лайко, да, жігіттер, алайда, жігіттер, бас, сәт қане. Ассаламу алейкум, братан, хармақ стримге сәттілік рахмет, ерекет жотам. Біздің режим туры келмейді, жігіттер, ертелі қосылуға. Да, жігіттер, 1900 болсақ сразу әріп ойнатылып кетеді, жігіттер, әр 100 болғанымызда әріпі. Да, серьезно, жігіттер. Сол үшін подписаться басуды ұмытпаймыз, Яқы пұлын аласыр. Так, ораза тұтқалы жігіттер, оразаныз қабыл болсын. Так, жігіттер. Давай лайкларда үйіп тастайық, басып тастайық, жігіттер. Қазір үлгіре алмай қалса. Что там.
Так, жігіттер, кіреміз. Уже елу бес, жігіттер. Елу жеті, ага. Көрейік қана жігіттер, қазірде қарымпақтың ең алды игроклар кім? Топовый уровеньде жігіттер өзінің формасын сақтап қойған игрокларымыз кім екенін көрейік қана. Да, ойын басында баршаға үміт, салам алейкум, алейкум ассалам. Баршаға салам алейкум. Так, бізде. Так, жігіттер, баршаға салам алейкум.
Al, бірақ бізде бірінші матч Эрангел картасы. Әзірде картада 20 команда, 48 игрок қалуда. Аха, кімдер бар жігіттер картада? Факта кірсуге жақын. Аха. Оза. Диджи. Краб. Герой. Аха. Так, кімдер бар бізде? Диджи, лыха. Диджи. Нурмухан. Так, да, это я не могу. ККС. Давай, жігіттер, қолы отырамыз. Барлығы өзімізді қаралпақтың жігіттер кибер игроклары. Да, еще. Және стрим болады, жігіттер, хабарларыңыз бар ма? Да, ол жаққа өтіп жігіттер, қолы отырамыз. Стримде өзімізді қаралпақтың кибер игрока жігіттер. Ссылкасы салды, сол жаққа өтіп қарайсыздар. Так, ККС. Да, викинг минус. Так. Жігіттер, барлық игрокларымыз ойнауға болады. Келіп ойнай берілін жалаңыздар. Біргеміз жігіттер. Хасачи, Руслан. Так, да, өз позициясында. 103, Тлеуфми. Да. Бұл Өзбекстан. Тенеті. Так, пик жақсы. Куик. Және кімдер бар картамызда? Эмер. Камбэк. Ха-ха-ха. Эмер. Леон 1, Леон 2, ККС. Каптайн ККС. Жігіттер бұл қалды көл киберспорт. И Эмер. Эмер бұл мистер командасы игроклар жігіттер. Мистер. Көреміз жігіттер, еле өз күшін анық. Так, толығымен көрсетіп алған жоқ еле бұл команда. Гонзо. Жако. Зеро. 15 команда. Кімдер бар жігіттер картамызда? VCF Esports. Хасачи. Джахангер. Аха. Да. Так. Нилу, Заксы, Цеза, Смокер. Без команды. Цеза. Қандай мега жігіттер әзірде, ол да стрим болады, көрсеңіздер болады. Цеза PUBG. Каналында. Да, ешкімді ойған жоқ. Стрим жігіттер, сіздерді қыламыз, сіздерді поддержка қыламыз. Өзіңізді контентіңізді алып барың жігіттер, қиын емес. Біздер поддержка қыла береміз. Просто өз орныңызға ие екеніңізді өзіңіз көрсетің, дәлелі. Білем, ондай стрим бола жатқан жігіттер. Қолаймыз. Араб. Нилу жігіттер, 13 спорт игрока, қыз бала. Әзірде килна мелгасырда бір кел. Заксы 0. Цеза 3, Смокер 0. Да, Цеза 3. Қалай қалған жігіттер, келді қалай әмірге сағана. Өз стримінде бар, қазір стримінде олғыт біз жігіттер. Жүзі жұқа сапалы қылады жігіттер стримді. Бізге сондай чатта. Ереке жақын бұл жерге. Me. Да, сейчас полала. Ал. Ереке. Да, ереке. Полала. Да, командал сар. Успокойте.
103. Quick. Так, жігіттер, качество қалай? Жақсы ма? Күнерді жігіттер VG versus Gaming. VG Gaming бір шығар енді жігіттер. Қандай команда екен біздерге белгісіз. TG деген қандай команда екен. Бірақ қарсыластары MR Зелден актив. Позиция как жақсы. Ойналас олмай тұрды. Ілғам. Біз бақылауымыз бойынша. Зиян жоқ, кіре алмай қалмасаңыздар. Қазірде екінші ойынға кіре аласыздар. Тайын болсаңыздар. Қазірде командалық ойын. Бұл алып отқан екілеріміздің санына айтып болсын. Так, үш команда. Жеті игрок. Так, қалай Ілхам. Молодец. Так, Kings Power. Али. Квами. Сас. Так, Жасик. Жаза, командаластарда қиын ақылда VCF Esport'тың. Бұл жерді 95-ді Kings Power жоғыларына дүзген команда. И Квами жіктер каверді қарап беруде. Кавер деген жіктер ұзақтан қарап беру. Осыны поддержка беру. Апо етілді. Так. Ереке, Бо, Псих. Квами. Өз ісін жақсы орынайды деген өтеміз. Жақсы бақылауда. Туыстар үшін. Қызметте. VCF Esports. Қарсыластары Kings Power жектер азады. Олай алжас па? Да. Псих, Джоза. Али. Он заснул. Квами. Да. Так. Жалғыз қалды жестер ереке. Да, минус. Қазірде VCF Esports әзірде осы жерде ойынды тоқтатуға мәжбүр болды. Ал қалған командаларда файт көреміз бе? КР Қарақалпақ жестер. Ол командаларымыздың бірі. Көрек қане. Да, командаластар Нуақ и КР Қарақалпақ. Бұл және ол командаларымыздың бірі Қарапайым Қарекенге қарсы. Файт. Тоқтайды. Джако. КР Қарақалпақ и Қарапайым Қарекен. Да, шутник Нуақ бұл жерде. Джако. Да, Гонза жіктер қалай пайдаланып беруді ұзақтан. Краб. Шөк болды. Гонза. Чоза.
Ей, құрмет қой, ей. Что за құрмет қайда қалай? Леон, виделка. Так, донатер. Кімдер бар жігіттер? Да. Ваш смокер, Нилу, Закса, Цеза. Қазірде барлығы. Движение қылуда, починкиде, а? Жақсы, ККС, Каптай. Леон. Камбек, Леон. Леон, бараш. Так, Леонның жігіттер. Екіншісі. Қандай көр киберспортировка. Каптай. Қазірден нок. Ілхан дәребінен, екі командалысы уже тұрғызу дайын. Что так? Қызметтемін деді ғой, так, тайымсыз. Көйік, нок елдар стой көрі. Бұл бандит, жақын қарсы жіктер. Редба, юсы сервер істемеді ме? Я, окей. Сол істемей тұры жіктер. Қасы бір бақтайын, да, окей. Да, бұл бандит. Көрек қандай зажимар. Жақсы орналасқан. Қарсыласы көре алды ма? Давай, жігіттер, қолда жіберек өзіміздің керуқарымызды. Өзімізге керек қой. Хер села, да, хер села, жігіттер. Қазір құтырып атыпты хер, қарапайым қареке. Қолда отырам, жігіттер, актив отырамыз. Да, жігіттер, және стрим өтіп хабарлаңыздар ма? Цеза PUBG. И мұны азыр ссылкасында қойып чатқа жігіттер. Сол жерде өзіміздің кейбір үйролықтарымыздың бірі Цеза PUBG азыр каналында стрим болып өтіпті. Өзіміздің қарап атыңыз жігіттер. Так. Жахангар. Да, Койтануда. Что за жігіттер қандай қарсылыққа ұшырап отырыпты? Гонзо нок. Джако минус уже. 0 қалды. Так, нет. Энергия қарсы. Цеза и Тема Хантерс и весь қарапайым қарекен. Давай турнирге таймыз десеңіздер жігіттер. Ол біздерден турнир сіздер есте қалатын жігіттер. Ешқандай елдің турнирлеріне кем болмайды. И басқа елдерге визит бастаймыз. Ең жақсы өзіміздің 8 команданы шығарып жігіттер. Басқа елдің командасы 8 или 9 команда шығарып басқа елдің командарымен турнир өткізуге таймыз аяр жібердік жігіттер. 8 команда 8 орын бәрі. Цезаны нокқылуда машинасымен полностью таймыз жігіттер. Сіздер тайм болсаңыздар болды. Қырғызстан, Қазақстан жігіттер барлығы, Украина болсын, Россия болсын, барлығымен турнир өткізуге тайынбыз. Барлығы өзімізден болады жігіттер. Ешкімге жалынбаймыз. Так, смокерлок. Заксой, амдет, Цезар, и фул минус к вами. Да, Сас и Али жігіттер жақсы ойын көрсетті. Квами болса жігіттер 1800 ағайын болған уақытымызда кеше ярпал ойын өткерілді. Практа жігіттер. Ярпал қойылды, и сол кезде Квами жеңімпаз болды жігіттер. И пұлын алды елің. Да, сіздер актив болсаңыздар, жорылыстан шақырсаңыздар жігіттер. Әр 100 ағайынға көбейген уақытымызда ярпал қойылады жігіттер. И телеграм каналымызда солай. Әр 100 ағайынға көбейсек, сразу әрпі қойылып кете береді жігіттер. Да, донатер. Сұлу машина. Али. X-Power. Қазірде жігіттер. Да.
ККС. ККС не істеді. Ооо, жігіттер позицияны бақылауда. Ой, салай. Да, анық жетіспей атыпты. Я, анықлар жетіспей атыпты жігіттер. Анықлар артығымен батыпты. Ол багиді жаруда жігіттер. Ол басынан атуда емес жігіттер. Аяғынан ұстап қалуда ғой. Багиді. Жаңа бастады ғой. Каптайн. Аха. Айырып тұр ғой жігіттер. Енді касканы айыру керек. Давай. Фул актив лайк басып подписаться жігіттер, актив болып тастаймыз, И қазірде жігіттер Праг, Қарақалпақ кейбіреу қарама жігіттер. Да, ККС. Бұл команданың нок. Жоғарда тұрған Kings Power әмде мистер командалары төменге түсу керек. Төменге түскенде жігіттер картаның төмен жағына. Осыдан өтуге мәжбүр. Квами. Көреміз қалай әрекет. Соңғы жерде. 6 килл, 4 килл, Алиже. Составы. Жігіттер командасы. Көйек елек. Тірі дегенде жігіттер жылы де жақпын ғой. No killer sleep. Келсіз жоқымайтын команда азыр ұйқылап атырыпты. Так, Жоза, көйік бұлай-бұлай дивизияны істеп қой. Өтірік болса да. И, ойге яғысында. Да, тірі ғой. Қимылдап қойды жігіттер. Донатер. Жалғыз бұлда командасында. И бұл жақта дуо көрген жігіттер. Еле тірі. Так, бұл жақта игрокымыз бар екен ғой. Руслан и Хасачи. Бір келі. Ойын басында көрскен едік. Еліге дейін тұра. 6 команда, 11 игрок. Руслан Хасачи. Бір келден 2 кел команда сабында. Кфами. Жахангар. Так. Жахангар. Тай болды көшінен бұл кетпе Жахангар. Да, Квик. Kings Power'ға қарса, full open, үшін бір өзі. Енді қиналдың оп. Hello. Минус. Жахангар. Донатер бұл жақта. Жоса жігіттер, қайсы команда тоқылады? 5 команда. И мистер командасы. Мистер командасы игроклары. До конца жүре жоқ қой бұл кемелемен жігіттер. Үлгеру керек. Ал Kings Power келесі жөнелісі қандай? Али, Сас, Квами. О, не кел жігіттер, жаман емес. Ең көп кел қылатын команда әзірде, су команда. Бақылау отқаныңыздай, Квами. Абу бандит, Жахангар или бар. Бәлкім Абу бандит пен Жахангар тоғаны алып кетсе. Давай жігіттер актив отырайық қане. Қола жіберейік.
Так, Леон. Камбэк, ага, жақсы. Квами. Да, ерукларды іздеуде. Қосылыстарды іздеуде Квами. Сәл қайтпай дегіш. Да, өзі жектер қинақ бола қалу. Қазірде 4 команда. Командалар саны азайды. Оған себеп Квами. Штраф саны Квами. Так, бандит, Джахангер. Бір кел бұл бандиттен. Дроп түсіп берді жекті, дроп. Шоқардан қараймыз. Бұл бандит. Яқ, Кингспор жоқтар, Али. Кетіп барды. Так, Донатер. Сас. 95 еуроқтары. Әмде Кингспор. Жақсы. Олды кел. Япан кетті. Донатер, жектер. Так, шорт видеоға видеосы еді. Сосын жақсылап ойналар жігіттер. Екі қолда отырамыз, иә? Коммент жігіттер, коммент жазып сәк, лайк басып сәк, әне фул әме. Донатер. Так, Донатер. Бұл жерден Джахангер. Кингспор. Так. Донатер. И Али, Сас, Квами. Ё-моё. Қазірде нок Али тәріпінен. Да, жігіттер, бұл ойын как өз қолыменен Кингспор қолында өсекте болады. Көрек қана жігіттер, ойын қолында өзек көту мүмкін әме барлық зат бұл мүмкін жігіттер. Мистер командасы, Кингспор бар. Так, Джахангер бар, Донатер да түрі. Серфайт көрсетпесіңіздер, көрсетпеңдер, хей бұл жерде Донатер. Get on a win, жігіттер. Контрол көтейінде тұрғай бұл жерде. Давай жігіттер файт көрек. Екіге бір жағдай бұл жерде. 3 команда. Ал жоғарыда осы Кингспор, Квами, нок, Донатер. А бұл бандит, әмде Джахангерге қарсы Донатер. Давай жігіттер, ID пароль таса жіберем ба жігіттер? 40 лайк қылсаңыздар, таса жіберем жігіттер. Сразу кейінгі ойынның ID паролі. Серьезно жігіттер? Көп күттірмейміз, е? Кейінгі ойыны уже тайындыруға жігіттер ашық бар. Да, 3 команда, 6 игрок. Бір соло. Да, 2-2 и 1-3 жігіттер. Кеттік жігіттер. Лайктарды басып тастаңыздар жігіттер. Сразу кейінгі ойынның ID паролі кетеді жігіттер. Көп күттірмейміз, е?
Уже Kings Power жиырықларға келіп жетті. Да, минус. Kings Power. Квами 8 kill, Али 9 kill, Сас 2. Жақсы жігіттер. 3 урок. Құтырдағы жігіттер, Али мен Квами әсіресе. Састың да 10 бар. Да, Kings Power 19 kill. Жаман емес. 19 kill ма жігіттер, топ-1 Kings Power'дан бірінші матчта. Да, Джахангер, Абу Бандит, так, Абу Бандиттен 1 kill, Донатер, Джарамино, Ұлыбек 0-0-0. Жөн жоқ, топ-3-те. Тазы игроклар ұқсайды, жазы игрокларымыз ұқсайды. Инстер игроклара, так, 3 kill. Камбек, Леон, Каптайн, Леоннан, как? Командасында 3 kill. Руслан Амдиасачидан 2 kill командасында. Куик 0, как Краб, Рейк, Герой, как 1 kill Рейктен жігіттер. Нилу, Цеза, Заксой, Смокер. Да, Цезадан 4 kill, Нилудан 2 kill, Темов, Хантер жігіттер бар. Қарапайым қареген топ 9-да 3 kill. Тиджей Нұрмұхан, Үліхан топ 10-да 2 kill Нұрмұханнан. Кер Қырылпа командасы топ 11-де 0 kill. Да, ойнайды ақшыл отқан жоқ, форма қырылып отқан жоқ елі. Висев Спорт 6 kill. Жасик Бо, Ереке, Псех 6 kill. Жақсы, Ронин Волк 0. Клюфме 103-0. Араб 5 kill бір өзі. Жақсы, Викинг. Сар Гуйтюк па? Да, 0 kill. 2 бар. ККС Тим Какун, Қанлыкөл Киберспорт 0 kill. Қая Даулет, Окейш 0-0. RGG Азик, Энен Скорпион, RGG Ванс, Қарынпақта. Чо за, не істеп жүрсіздер, Азик? RGG топ 19-да 1 kill. Топ 20-да РС 0. Ойыншы Спорт топ 21-де қалып кеткен 1 kill Симплдан олды болса. Хомшик Инсайд как 0 kill, 22-де топ 23-де Эникс 1 kill. Да, жігіттер, Kings Power бізде 19 kill мен топ 1. Құтылқайым жігіттер. Менімше, Али ең көп kill алған игрок. Да? Али, да. 19 kill мен жігіттер. Фоксет тәк жетік. Ең көп kill алған игрок. Kings Power игрок. Али 9 kill. Ең жақсы игрок. Спасение Хаус. Ең жақсы игрок. Али жігіттер. Kings Power игрокқа. Ең ақыры киллді болса командаласа 95 игрокқа сас алды жігіттер. Да, молодец. Ең ақыры килл, последний кров, ақыры қантоксис, последний уничтожение. Ақыры киллді алып жігіттер топты мәреді сас. 95 сас бұл Kings Powerмен бірге ойнады әзірде жігіттер. Так, екінші матчқа таймыз ба жігіттер? Давай жігіттер, активті бомбаға жіберек қане, көте жіберек жігіттер. Қайсы командар актив, қане комментте жазып пысақ жігіттер. Қайсы командадан топ күтеміз? Қайсы командар актив? Да, жігіттер, лайк басып, подписаться вас жігіттер, коммент жазып отырсаңыздар. Минимум 5 килоны шығастар жігіттер, айтып қойын жігіттер, көреміз қане. Так, давай жігіттер, 50 лайк қыл жіберек қане. Сразу ID пароль кетеді жігіттер. Да, ұмытып алыпты жігіттер, қолдау керек қой, өзіміз игрокымыз жігіттер, өзіміздің Қарынпақтың игроклары барлығы шеттен келіп ешкім қолдап кетпейді жігіттер, өзімізді өзіміз қолдаймыз. Да? Давай жігіттер, актив отырайық қане. Айыр жіберек жігіттер қане. Өзіміз жігіттер, басқа жақтың келіп ана өзбектілер, как басқа жақтарда стримерлер, басқа жақтың игроклары келіп, омай жігіттер, бұл жақта Қарынпақты келіп құтырып атыр ғой десін қане. Өздері қолдап біледі екен ғой десін жігіттер, көрек қане, қолдап жіберек барлығымыз. Болды стримге жігіттер, фул қайтамыз. Bootcamp 8-8, как барлығын ойнаймыз. Сіздер актив болсаңыздар болды. Кеттік жігіттер, 50 лайк, 9 лайк қалды жігіттер. Кеттік, ID пароль сразу. Давай.
Да, жігіттер, давай, отырып қалмаймыз, жігіттер. Давай 50 лайк и 5 дана лайк қалды, жігіттер. Кеттік қане, стрим көмейді. Рахмет, Фарид, что там? Давай ойын көрек, қыздар, дана жігіттер. Форма кірдіңдер ме, қыздар? Что там? PUBG-ді ұмытып қалдыңдар ма? Қыздарды көрмей кеттік, қане көрек, қыздардан да топ көрек. Барлық қыздарым топқа іліп алып еді ғой. Давай, жігіттер, давай. Да, жігіттер. Уже біздер міне проектамыз уже ашылған. Стексілер қолауларыңыз күтіп отқан жігіттер. Актив болсаңыздар болды. Болдыға топ керек болса болды. Қане, көрек топ, жігіттер. Давай 50 лайк. 4 дана лайк қалды и потом кеттік. Айди, жігіттер, сразу салынады. Кеттік, жігіттер. Давай 55 қыл жіберек. Тадам көрінбей кетті ма? Тадам, жігіттер. Да, тадам көрінбей кетті. Да, жігіттер. Давай 3 дана лайк қалды и потом. Міне тұрға, жігіттер. Проектамыз ғой. 3 дана лайк басып жібересіздер, жігіттер. Болды, сразу кейінгі ойын. Қане, жігіттер, бірлесіп жүрек, қане, өзімізді өзіміз қолаймыз. Кет ешкім қолап кетпейді, жігіттер. Давай, жігіттер, 47 уже. 1-8-81 болыпсыз ғой. Яқ, жігіттер. Одан да көп болдық. Өсіп атып, жігіттер. Өсуден тоқтамаймыз. Давай, жігіттер, 50 лайк и ID пароль кеттік, жігіттер. Да, болмаса, жігіттер, тоқтата қояйық та. Бір-бірімізді қоламасақ. ID пароль, жігіттер, тайын тұр ғой. Сразу ғой, жігіттер, таса жүре жақпыз ғой. 47 лайк и біздер 50 лайк болса, жігіттер. Старт, жігіттер, уақытты созбаймыз, Да, жігіттер, ораза баршаңызға, жігіттер, ораза тұтқалары барлығы. Оразаларыңыз қабыл болсын. Рамазан айы құтылым барек болсын, жігіттер. И таздан кегілде бар, жігіттер, баршаңызға ассаламу алейкум. Ол жерде өзіміздің қаралпақ киберүріклар, жігіттер, өсудің тоқтамай атқан, өз үстінде істеп атқан барлығы өзіміздікі. Солай. Да, жігіттер, да, давай, кеттік па? Міне, жігіттер, сіргі ID. Міне, 187-79 айтылғандай келсік, кеттік енді.
мындай. Қалпақ қалып гүл сыйлады жігіттер, барлығы сыйлай. Так, жігіттер, тез кіреміз. Так, кірем жігіттер, тездетеміз, уже. Дукларымыз барлығы актив. Да, жігіттер ID продукты салды, білесер. Теге енді кіру керек, ойлаңыз, көрсетіңіз керек жерлер болды. Қатеға. Қақтан қате жігіттер сонша адам қақтан кіріп отыр. Қалай кіріп отырсына? 187, 76 қаттығыз. Міне ға жігіттер. Брат, қате кірметр, қате, қалай ол? Қате мане жігіттер? Қане кіріп көреміз өзімізді, қайдылар. Я, мейрамай картасы жоқ па сәрі жігіттер? Бізде жағы біздерде кірсек боламын, да жігіттер кірсеңіздер болады. Да, қате ғой мынау. Да, қате жігіттер. Мына 78 ғой жігіттер. Что-то біздерге қатесін берген ғой. Да, жігіттер, болды. Біздерге қатесін берген екен жігіттер. Да, жігіттер, мұнда кірін. Қате кетіпті жігіттер. Қайталап салды жігіттер. Кешіресіздер жігіттер. Рангта көтеретін жаға. Ранг. Ранг. Сіз ағайт көрін жігіттер, бірге ойнар барлығы. Әзірде тағы стрим болып процесса PUBG дегенде жігіттер.
Давай жігіттер қолдап отырамыз. Ондай қатесіздіктер болып тұрады жігіттер. Қатесін беріп тұр бізге. Ал жазып кеткенше. Так, кіреміз жігіттер. Үлгермей қалып отырмыз. Жоғары тек актив болуымыз керек. Қолап тастауымыз керек жігіттер. 47 уже. 48. Так. Да, жігіттер, цезар және стрим өзім басылып отырыпты. Кіресіздер, қолдап кетесіздер жігіттер. Так, бұл жерде мынандай қыз берейік. Так, уже 56 жігіттер. Асығамыз, уже 3 минут қалды. Бірақ азғана күтіп тұрсын енді біздер. Старт 22 оң қылайық. 23 оң. Так, жігіттер. Кірвасын жігіттер, асықпай, арқайын. Қанша көп кіріп кірсе жігіттер сонша қызықлы болады, е? Ал, стримге сәттілік. Не бар призге жігіттер? Қазірде стримге приз жоқ, бірақ подписаться басып қоя беріңдер. Ар ағайын, ар 100 ағайын болсақ жігіттер азиздер. Так, РП қойылып барлады. Телеграм каналымызда ям жігіттер 1100 болып кетсек, уже сразу РП, и в ютубте 1900 ағайын болсақ сразу РП жігіттер қойылады. И болмаса пулын аласыздар РП-ны. Да, hazır. По кайфу жігіттер, hazır ойнайсыздар. Да, жігіттер, өзіміздің проект деген жігіттер, басқа елдің қандай ойларына жігіттер әдеуір парк қылады. Ол аңсат емес. Бізде Весеп спорт, қарапайым қарекен, Қалынкөл киберспорт, бұл ККС,
VCF бұл VCF eSport жігіттер, TMF Fantast бар матчы, Золотые 95 4 гол. Главный игроклар да бар. Да, Т49, SS, ТДМ, Метамори, 10-37 да бар. КР, Хидра, КР, Херо, Access, КР, Каракалпак, Чахангар Фари, Дабу Бандиту, Босс, Альфа, Вара, КР, Панда, Экзе, РС, Херо. Так, життер, корпустар. Өзіміздің актив. Ең алы игроклар, өзіміздің життер, практа. Бастамай тұрың, життер, келе беріңдер. Так, кіреміз бұған жігер. Да, жігер, бұл жақта және стрим болып отырыпты, келіп қолап жіберемсіздер, ссылкасы тасталында. Сеза PUBG. Өзіміздің қаны папқала жігер. Өзіміздің прагымызды ойнап атыр жігіттер ешкі. Қарсыласпап қалған жағдайда қандай позицияда ойнады. Содан көріп алсаңыздар болады. Ойын стилі болғада. Жігіттер өзгеше. Сіздер де ойын бақылап көрсеңіздер болады жігіттер. Мен де өзім бақылап отырман. Да, сен болады деп отырған жігіттер. Көрін қане сіздер де бақылап. 4 карта бола ма жігіттер? Қарасеңіздер 8 карта болады жігіттер. Сіздер актив болсаңыздар болды. Графикасы болыпты жігіттер. Ой, біздерде Nukos Pixel деген жігіттер. Таза партнеріміз пайда болып қалды. Давай жігіттер, алып тұсқыл. Рейд қылайық қой. Рейд қайда? Куда рейд? Уақыт өтіп кетті. Да, уақытсын жігіттер өтіп кетіп тұға да. Так. Уақыт өтіп кетіп тұға. Кеттік. Жетеді. Да, жігіттер. Карта алма ұқсайсыздар. Айрымларыңыз және де өденені болып келді. Алла үмет, масқара ойын болайын деп тұрған жігіттер. Да, Айржевенский, кейбір спортсменский ойын болайын деп тұрды жігіттер. Өзіміздің қарақалпақ игрокларына жігіттер не жетсін. Қашып өлмейді жігіттер. Так. Алдына шыққанымен жігіттер әрқандай игроклар жігіттер қарсы тұра алады. Біздер игрокларымыз, мәселен, өзбек игроклары критикаға шыққан болса, біздер игрокларымыз оны артқа радвамға айтпайды ғой жігіттер. Сондай қасиет бар ғой бізде. Алдынан бір команда шықты ма, болды, атысу керек жігіттер. Басқа идея, басқа принцип жоқ бізде. Сол алдымызға шыққан команда қалпын қайру керек. Сол жігіттер жағады ғой. Өзіме жағады ғой. Қарпақтың игроклары. Оны қашу деген білмейді ғой. Қайтып көреміз ба? Так, жігіттер, скоро, да, подписывайтесь бағалар, жаңадан келгендер. Телеграм канал, телеграм группа. Қоямыз, Скоро, жігіттер, сіздер тайын болсаңыздар болды. Сіздер тайын қылып алайық, и потом турнир, жігіттер.
Так, уже Ильхам, Панда, Рейч, Бекзат и... Қайқларда файтчиктер. Біздерде уже файт. 25 команда 75 игрок. Ал, ойыншы 37 и басқа дерқларымызда тайым бізде. Так, кімдер бар? Көрек қана жектер. 1-4, Коко, Боспрат, Қарғылпақта. Өзіміздің Қарғылпақта жектер, алға Қарғылпақ сылада, жектер алға Қарғылпақ. Давай, жектер қандай қолдаулар бар? И бізге жағатын, вечный бір жағатын уран таусаңыздар, уран химиялық металл ма жектер бар. Өзімізді Қарғылпағымызға мас, бір жағымда, бір кеуілді көтер жіберетін жектер. Дух бер жіберетін бір. Сондай бір сөз тауғанлар жектер. Жаңа сөз айтсаңыздар дух кеуілетін. И сразу ярып салып берем жектер. Ондай сөз өзгеше сөз алайық жектер қане. Қарғылпақтың қалпағын алсайдың Қарғылпақ жоқ бекені шықса жақсылар еді. Да, жектер, жақсылар еді. Квами, Кингс Пауэрлықтары, Хомчик, САС, 77 қазірдің. Что за минус уже? Ойыншы 37, Кингс Пауэрлықтарына қарса, ойыншы 37 жектер. Жаман емес, азырғы ойына. Қызық ойын болайын деп тұрды. Қарғылбек, Access та бар бұл жерде. Бірақ Квами бар деген істен деп тұрды жектер. Ал ойыншы 37 рұқларына қарса. Коко, Боспрат, 1-4 и бір өзі. Құрса болады жектер. Жалғыз өзі. Да. Стал қалды жектер. Қиын еді. Ойыншы 37 рұқларда подарки емес. Квами машықшы кетіп қалды. Да, ойыншы 37 рұқларда сыйлап қойды. Кингс Пауэрлыққа Квами де бізде де сыйлат шықсылай жектер. Да, Хомчик командаласы. Бұл да жалғыз жектер. Так. 22 команда 63 игрок қазірде. Негізі Хомчик, тудаем Зафар, Гонзо, барлығы, но, что за қаяқта файт? Да, прикиньтер, минус командаласа. Минус ұлғы жақын толықлаймен САС. Жоқ, қазірде САС уже тосылды. Бека. Яқ, Бека мешекте 1-4 игрока. 1-4 игрок. Ойыншы 37 игрока. Ойыншы 37 еспорт. Экзе. Еспорт жектер қарсылас. Оларымда қазірде. Да, Хомчик жағын алды. Да, 1-4 подарки емес. Аха, дровик. Томпсон. Минус. Хомчик жектер вышел пиралда. Командасылар үшін. Висев еспорт. Херо, ККС, КР. Тема фантарса жектер бұл жерде. Тяза жектер. Тяза PUBG. 20 команда 26 игрок. Қазірде Тяза PUBG. Қазірде стрим болады. Именно осы игроктың жектер. Келіп қолаймыз, Да, алға бола. Жігіттер кеттік актив болай. Ол қане.
Цеза қазірде лоқлаумен бәт топ айналуға әрекет жігіттер. Енді сонша уақыт күтті жігіттер. Тұру үшін. Енді топ айналмасы ет бұлар. Мистер командасы рухлары. Да, қарсыластар бар ма жақындарда? Мистер командасы жоқ, уже жақсы. Стана территориями рухларды бар. Ұлықбек. Эксеспен бірге. И қарсыластары кім? Хуамшик. Жігіттер елі дауымлы файт көрсетуде Хуамшик. Азар менен ойынға. Ничо, Азиз Рашидов. Чо за, подписаться басып қойған жоқсыздар ма? Ұмыт кетпеген жоқсыздар ма, жігіттер? Чо за, содайдан болуы мүмкін себеп? Лайк басуды ұмытқан жоқсыздар ма, жігіттер? Азизбек, коммент көрмедім ғой. Да, жігіттер, соған байланысты. Сондай жағдайлар болады бізде. Так. Хуамшик. Так, жігіттер, соң үшін қолдап отырсаңыздар минимум 5 килоны айырып шығасыз. Гранатка бар, есіктің алдына Хуамшикке қарайық. Екі командаға қойып сөйтшікті бір уақыттың үстіне. Хуамшик. Түспет алдар бұл жер. Содан кейін өлім бак яркоға, да. Зера жігіттер. Жігіттер соншын лайк басып отырамыз. Білем оған жігіттер қан қаптайсы бір-біріне любой жерде жігіттер қолдап кеткен ғой. Лайк басып жігіттер, ол үшін көрсетеміз қане. Барлығымыз. И дальше жігіттер ойларымыз болады ел алдында. Так, Экзо, Хуамшик. Да, елі күтуді, қарсыластар. Бір екі Хуамшиктен қызықты жағдай. Хуамшик уже. Минус аттең. Да, асат емес бірге екі жағдайда файт көрсету. Петка. Бактич, Вайп интернал. Да. Өзбекстан жаратып жүрсіздер. Так, Петка. Тема фантастик руклары, но не луданок. Цеза командасының тұрғызуда. Вактиш, Петка. Да, Цеза. Қазірде стримде. Тема фантастик. Да, жігіттер. Цеза. Көреміз қане. И өзіне обратно. Оққан көруде. Бірақ, инада. Вактиш, Цеза. Да, Нилу подышкөру керек. Да, Цеза жектер бұл жерде яқсы еплей алды. Да, формулада екен көрсетті, молодец Цеза. Жектер қандай жағдайдан өзін тұралды. Цеза. Екі кел, Нилумен бірге әзірде. Ауылдастар баса командастар минус. Кәр қарап қақпа жіктер. Да, көреміз қазір. Сервис спорт. 95 жіктер. Херо командасына қарсы әзірде. Файт. Херо. Шер, Абу, Кинг, Кей. Кинг.
Херо, Руслан, Маквин, Расуль, Висев, Еспорт, Херо, Кей, так, 95 сыйлықлар жігіттер. Керларды көрем жігіттер әзірде, просто так, ол жерде файт, 3 команда жігіттер, бір-бірден аяусыз файт қылажақ. Ол жерде өткізіп жіберсек жігіттер, үлкен қате ғой, ораз байқамай қалып жігіттер. Жылан аяғын басылайын тұтты, Висев, Еспорт, жыланға теңеп тұрпыз. Үлкен жылан. Да, бірақ жігіттер, Херо командасы көзлерді жігіттер. Бадершке бер жіберді бұл жерде. Да, екі командасы бар. Нок, Херо, 95 әттең. Бір ерілі айырып болды. 95 емес жігіттер, Херо айырып болды. Висеп Еспорт. Гранаталар келуде. Висеп Еспорт. Херо, Руслан, Маквин. Бұл жақта 95 Еспорт фул жағдайда. Бірақ Висеп Еспорт қиналып отырып та. Нукус. Түсінбей атып шықтыр. Біз де түсінбей атырмыз. Қазір жағдайда. Жасиктан Херо, Руслан жас позициядан. Да, бұл жасик қате желескен еді. Кей. Қайтадан қала алды. Бұ. Все. Қазірде Висеп Еспорт 2 игрок қалды. Херодан 2. 95 регион. 4 қылған жігіттерінен. Бір сквад. Толығымен. Бұл жерде. Монтенуэда жігіттер. Қарапайым қарекең да фул. Цеза. Данилуминен. Узор. Бұл да жақсы қарсылық. Жақсы қарсыластық болатып жігіттер. 14 команда 35 игрок. Кер. Жігіттер орында көрдіңдер ғой. Қазір файт болса байлығын көрсетеміз. Тема плантистеу юрок қанаттары. Сяза. Карта ортасында. Тесекте болады. КР. Так, Висеп Еспорт. Все. 2 килл. Бәлімде бомия қалды жігіттер бұл жерде. 2 игрок Висеп Еспорттан. Херодан 2. Ал 95 елеп фол жігіттер. Толақ составта. Тынақ жігіттер. Лишний әрекетсіз 95 игроктары. Себебі ойын ақында жетіп баралу керек. 14 команда 35 игрок. Медалында бәрі.
Так, жігіттер, файтинді көрсетпеді ме? Флинекс и командаластарға SS донатер, ДМ Зафар Соло, Жерамино, 8 килл. Так, жақсы. Жігіттер, лайктарды бомбаға тастайық қане. Изи 100-ге апарып тастайық жігіттер. Біздер қайтақ дейік қане стримге. Жоқтарым жігіттер, не өзгеріс, ал қармаңлар, бар болыңдар жігіттер, өзіңіз қармаңлар, Флинекс. Жоқтарым жігіттер, файт көрейік, файт көрсетпей адыр ғой. Да, зона енді, тактик жайласуда барлыға, өз позициясында жігіттер барлығын көрдіңдер ме? Хулиган, да, кияр, сұрап отқала жігіттер, міне. Енді файт көрсетуге жақын. Шотник, хулиган, Коко, Ультуре, да. Директорам уже енді файт көрсетуге жақын. Да, Фари уже. Чё за? Фари құтырып атыр ғой. Уәде бермеді ғой жігіттер бізге. Фари, да, бұл бандит. Жақын гүлермен бірге жігіттер. Қинап қойды. Гранатада кетті еще. Ана ұмытылықпен барама. Да. Қане
Telegram grup var. Telegram grup var. Açtım mı? Hani kim ne yapsın? Tamam. Görüşürüz onu. Ben Telegram. Ya soğan kremen topla. Telegram kurulunca. Sütüne ait. Tasta жүресің бұған? Сұрып так. Soğan mı? Да, бұғаны. Хәр. Шутник кәр жігіттер сұрап отқан командаңыз. Бір майданда құтып кетті ғой жігіттер. 95 игроклары. King, Share, Gold, Kay. 95 жігіттер бар. Так. Шер. Ясно, келерсе вирку. Да, бұл жақта Лоубек. Қандай қарсылық көрсетті ал Шер. Командаласын құтқару керек. Өзі да жігіттер өзінің отқа суға ұрып атырыпты да есепті болады. Бұл жерде ашықлай кіріп барады. Епіледі Шер. Ал болмаса қымырыстары бар ма? Да, ұзақ жігіттер. Так, Джага деп қалды, уже Мажид деп қалды. Да, бұл бандит. Проголпак. Да, қиын жағдай. Уничтожу тему фантастик. Да, болды соны отбеді, да. Бұл жерде күндер құтырып атып. Так, Фари, 3 килл жігіттер. Чо за Фари? Да, минус. 4 килл жігіттер. Өлі қойын қыздардан өлдіңдер ғой. Да, сондай айту үшін жігіттер жақсы да. Кайф та айтады жігіттер. Қыздарымыз тоқтамызда давай ойнады. Да, Момента море, Нилу, да, жігіттер және қыз бала игрокымыз бар бұл жерде. Цеза, ал енді Нилу да ойын бірақ. Момента море, аяқ ойнан шешей, қыз балаға. Херо. Херо емес Хидра жігіттер. Хидра бабнейк, Момента море. Херо, деген командамызда бар еді. Кер, Каркалпак. Культура 4 килл, Хулиган 6, Шотник 2, Коко 0. Фари, елем бар жігіттер бұл жерде. Қыз балаларымыз бар, осылмайды, да? Да, 6 команда бізде. Қайда бар? Жігіттер бесеп еспор дейле бар екен. Жоқларда бар. Жоққа. Жоқтарымыз бір өзі себебі қойып. Мажид әзірдің нұақ. Цедзе. Китайский клан екен. Да, VCF eSports. Бо. Қандай псих қалуда екі қарқарқасы жігіттер. Екі команда мұлт командамызды. Бұл жақтан жігіттер. Жақсы позицияда пайдалап қалады ғой. Бо, бірақ пайдалап. Да, минус VCF eSports. Көрдік тарапынан. Да, үлкен қатесілікке жол қойды жігіттер, бақылау керек еді.
Шотник, хулиган, культура. Хитра, бабник, момента моря, алты кел. Да, момента моря, вообще форма, кіріп житер. Енді қылаңа кір олу керек болғаны. Трансфер суммасы өсіп атып жектер момента моряда. Ертерге алып қалыңдар. Еріктен шығарасың ба? Кітап қошарып білейін ба? Ол не қызметінде бірінші тест болса, жырта салды ортасын. Так, екі команда, Кияр. Момента море. Хитра, бабник. И қарсыласа, Кияр. Хулиган. Шотник. Туре. Да, жігіттер, сұрап отқан командаларын неге білмеймін. Қолдап отқан командар кімді қолдап отса, қайсы командардың қолдаушылар көп болса пойымын, сол команда финал раундқа шығып жігіттер құтырып келеді ғой. Момента море. Хитра, бабник. Көрек қане. Өз капитанымен жігіттер шотникпен бірге. Бір команданың мені 3 қылып өліп кеттім. Да, ничего. Нейлі алында ойлар. Да, момент море жігіттер. Да, тұру залада, хулиган. Да, момент море, ғанда хидробавник и өздеріне жігіттер жол ашып алды. Бір нок беріп есабына жігіттер, бір нок берген есабына. Себебі зонада емес еді, ол екеуі. Да, тұрып алды. Да, граната азған алып жетіспеді. Да, енді жетісті. Так, момент море. Да, екінші нок, шотник. Да, шотник жігіттер. Камбек. Да, Кияр қаралпақ жігіттер. Бізде топ. Топ бізде жігіттер. Кияр қаралпақ. Фул туре. Бір. Так, хулиган, коко, шотник. Бізде. Кияр қаралпақ жігіттер. Бізде топ 1, 5, 6, 5 и 16 кел. Команда самында жігіттер. Кияр сила. Да, Кияр сила жігіттер. Кияр қаралпақ жігіттер. Қалшипқа киярлер бар жігіттер, олардың адастырамаң. Бұл оригинал кияр жігіттер. Ол туғыда. Ол команда бізде. Адастырамаңлар, я? Да, жігіттер. Кияр қаралпақ бізде 16 кел сәмен топ 1. Момента море әмді хидробавник. Момента море 6 кел жігіттер. Құтырып атыр момента мореден өтші жалғас. Енді қылаңа кірваса болып тұрды бұл игрок қымас. Хидробавник. Да, 6 кел команда самында. Гортак экзе страх 2 кел. Топ 3-те қалған игрок қарамас. Сән жоқын дуа режимді.
екінші үшінші орынға дейін жетіп келе алыпты. Жага Мажит Скуик Улыбек. Бұл командамыз 3 келмен топ 4-те. PCP Sport топ 5-те жігіттер 3 кел. Команда сабын жаси команда психта. Жафангар Фари Абу Бандит 7 кел. Қыз баламыздың өзін жігіттер 4 кел. Кәр, малдесінде бісті жігіттер. Кәр, мұнда қолы бұтқалар бар еді. Да, именно қолы бұтқан команда. Кім, қайсы команда көбірек қолысы жігіттер. Сол команда топқа дейін топтам алып кетіп атырыпты жігіттер. Бізде практикада солай. Қарақалпақ 0 кел топ 7-де. Темов Фантиарс қазірде 4 кел есәмен топ 8-де. Нило Заксой, Цеза, Смокер. Бұл жерде қыз бала үйрекіміз бар. Нило жігіттер 1 кел жауан емес. Топ 4. Цезада 2 кел бар. Смокер бар. Заксой 0. Кәр командасы жігіттер әзірде 1 кел топ 9-да. Топ 10-да 95 реген тұтқылған еурокларға форма көру керек жігіттер. Басу керек. Не болды жігіттер? 95. Тұтқылғылардың да тұтқылған еурокларға. Да, газеттер бұларда 2 кел көрдік. Топ 11-де Херо командасы 1 кел. Русланнан. Макпенен Руслан орасы. Расулда. СС ТД. Зафар, Донатер, Янаминов, Флуинекс. Как? 9 кел топ 12-де. Болуына қарамастан жігіттер. Экзес. Лоубек 1 кел. ККС. Қанықөл Киберспорт. Как 0 кел. Топ 14-де, топ 15-де тақарық 9. Виннету 0 кел. Мистер командасы еуроклары. Камбек. Леон. Каптайн Леон. Да, 0 кел. Алдың ойында бірақ жақсы ойын көрбедік, жігіттер. Так, топ 17-де. Петка, Интернал, Бакхеш, Алматинес. 6 кел. Топ 17-де жігіттеріміз жақсы. Ең ақырда бұл құлып қылсам, жігіттер кел қылып атыпты. Себебі өзіміздің қарылпақ жігітлері. Кибер жоқлары. Так, топ 19-де. 77. Так, РС бізде топ 18-де 1 кел еді, Сигмадан олды. 77. Квами, Хомчик, Сас. Так, 4 кел, топ 19-да. Джакоб Гонза, Суи. Как? Су деген, Как топ 20-да? 0 кел. Не болды қарапайым бар екен, алдың ойында жақсы ойнап еді ғой. Топ 21-де ойыншы 37 еспарт. Восп, Прат, Кока, 1-4. Қарақалпақта. Так, 1-4-тен 3 кел. Жақсы, 3 кел. Ондай сауында. Топ 22-де Исак 0. Топ Парич, Пекзат, Эльхам, Кер. Панда как 1 кел. Эльхамнан, тема пантерседі бұл. Мотурте, Самурай, Хасачи, Руслан, 0 кел. Де Дженера, 0 кел. Топ 25-де. Жігіттер жүрміз команда көрдік. Бірақ әзірді Кер. Қаралпақ әзірді топ екенін өзінің көрсетті жігіттер. 16 кел. Жақсы. Менімше хулиганның ең көп кел болған едікті. Солай болса керек. Да, біз күткен едік жігіттер. Біз білгендік, біз күткендік. Біз бұнақа нәтижелер болсын күткендік жігіттер. Кер Қарғалпақ игрока хулиган 6 кел. Ең көп кел қалған игрок. Ба, VCP спорт игрок ең жақсы игрок. Да, жақсы. Шылық өтті жігіттер. Ең ақы келді алып. Топ 1-да. Топ 1-да алып берді игрокларына. Последний крав. Ақыры қамды кісес. Ақыры кел есі и топты мәніп берді командасыларына. Жақсы. Хулиган ең көп келді. Қарғалпақ жігіттер 16 кел. Құтылқайымыз. Так, таймыз ба жігіттер 3-ші картаға. Что там жігіттер? Желание орып тұрма? Жігіттер. Таймыз ба? Я, буткем жібек қой оғамыз жігіттер. Что там? Бірзат жібек қана жігіттер. Бірзатты жүрек қана жігіттер. Бірзатты толтырып тұстамай тағы жігіттер чатта. Так. Да, Мирамар. Жігіттер қалай? Мирамар жаңа ғой Мирамар болғанда жігіттер. Енді Эрангел ғой. 3-ші карта. Давай жігіттер.
70 лайк қылып жіберейік ана жігіттер. Да? Топчима білегілер менен ұқсамда. Зафар. Енді рет олар да сен айтады, одан кейін қызық болады. Жігіттер, давай 70 лайк қылып жіберейік ана. Да? Кеттік жігіттер. Міне 2 лайк басып жіберейік жігіттер. Кейінгі ойынға таймыз ба? Давай, жігіттер. Қола жіберейік қане.
Так, жігіттер. Да, жігіттер, давай. Что за отыр, жігіттер, бұл отырыс болмайды. Өзіміздің қарапайымдылықтарын көтеру керек, жігіттер. Барлық ойнап отырған өзіміздікі, жігіттер. Еш шеттен үйрік жоқ, барлық қарапайым, жігіттер. Давай, жігіттер. Актив көтеріп тұрсақ, и потом барлық стрим тосқанда жігіттер, айырылмаңыз, қаласыздар ғой, ұйықламайсыздар. И бутке басқа да жігіттер, реакция шоу барлығын көремін, жігіттер. До конца. Так, жігіттер, ID пароль тастап берейін бе? Да, жігіттер, неге болмайды, бола ма деген зат, жігіттер. Болады бұған. Так, жігіттер. Давай 75 лайк қылайық, сразу ID пароль, жігіттер, кеттік. Я? Давай, жігіттер, 75 лайк қыламыз, жігіттер. Барлығымызды қолымызға келеді ғой. Изи ғой, жігіттер. Келмейтін затты айтпаймыз ғой. Сіздердің көмегіңіз керек, жігіттер. Рекке шығуымыз керек. Басқа елім біздің кейбіреулеріміздің, жігіттер, жағдайын көру керек. Го, жігіттер. Болады. Бахадыр Абдукаримов. Го, жігіттер. Да. Сіздер го деп тұрсаңыздар. Сіздер давай деп тұрсаңыздар. Қалай болмайды? Фарух Рахимов. Да, болады ғой. Лобби неше досаң, жігіттер, әзір. Басаңада Ажинас Тәжібаев. Тазабаев. Әзір ғой, жігіттер. Ерангел, да. Ерангел картасы. Ливик ойнасақ мойма, жігіттер. Фарух Рахимов. Так. Ливик, жігіттер, ойнамаймыз. Көпшілікке ұнамайды. Ливик, жігіттер. Ерангел, да. Хомшик. Давай, жігіттер, 5 тонна лайк. Давай 75 қыламыз. Кеттік, жігіттер. Айыр жібердік қане. Бірақ, жігіттер. Давай, жігіттер. 75 и ID пароль тайын тұрыпты, жігіттер. Го. Қызық болады, жігіттер. Өзіңізді қоласаңыздар. Как? Қаншайлап көтеріңкі немен болса, жігіттер, қызық болады. Бірақ. Давай 2 дана лайк. Сразу, жігіттер, уақыт жібермейміз, е? 74. Давай 1 дана. Давай, жігіттер, дальше басамыз. Давай, орақым 80, жігіттер. Давай, жігіттер, лайк басып, подписаться басып отырамыз. Фул актив, максимальный поддержкада боламыз, е, жігіттер? ВСФ села, да, жігіттер, ВСФ села, ну-кыс, тиви, ну-кыс, да. Так, сіздерге ID пароль, жігіттер. Мұнда тұрға. 213, 67, 75, жігіттер. Кеттік. Давай, жігіттер, дальше басамыз лайкларды, жігіттер. Лайк басып, подписаться басып отырамыз. Фул актив, максимальный поддержка, жігіттер. Сіздерден күтіп қалам, жігіттер. Болды, қалғаны бізден. Жерангел емес, Шерангел. Өтіресіздер. Жігіттер, Шерангел ғой бізде. Да, ID пароль. ID тасталын, жігіттер, пароль. Бір білесер, е? Үшінші матч. Бізде, я Шерангелді жазайын дедім, жігіттер.
Так, жігіттер, тезірек басаймыз, тезірек кіріп аламыз. Уже жігіттер, уже барлығы кіріп кеткен. Шаққан болып кеткен жігіттер. Техничный шаққан болып кеткен барлығы. Кіріп алу керек тек. Давай жігіттер, актив енді. Фул көтереміз. Біз стримдеміз жігіттер. Да, жігіттер, және бізде қалай брат стрим көмейді, как качеп PUBG, жігіттер, жақсы. Қалай, сырамансар ма жігіттер? Баршыға ассаламу алейкум, енді еватқаларда баршылық. Сорасы отырамыз, Да, жігіттер, ешсіз сәрге лайк басып отырсаңыздар, подписаться басып қолап отырсаңыздар. Минимум 5 келмен шығаса жігіттер, сәрге фишка. Жақсы жігіттер, барлығы орында. 65 уже. Кірем жігіттер, ұйқыламайды қалар башылық қойды. Так, жігіттер, актив отырамыз. Да, уже 70 еуро, да, ойын басылуына бізде 6 минутта. Да, жігіттер, біздер тур жолдамыз, өсудеміз. Арпай жолдарда өсуде жігіттер. Өсуде еш тоқтап атқан жоқ. Да, бұл жерде жігіттер, мұнда сіздер үшін таза стример өзіміздің қарбақ кейбір оқыларымен бірге өсуде. Цезар PUBG YouTube каналында жетір өзі стрим қылып отырыпты. Тек кіру керек жігіттер, өз ойыңызды қане өсіреміз жігіттер.
қордан қарап қалдық басымыз болды жігіттер, жинастырамыз. Турнирге даярланамыз жігіттер. Практика, турнир үшін даярлық жігіттер. Да, жігіттер, құрып отырмаймыз, е? Друзья, болып отырайық. Так. Жака, барып тұр. Қарғалпақ, да, дана теріп алаймыз, санчо. Да, уже, друзья, полон дейді. Сіздер үшін, экза, олбек, 17, 194, дойя деген, дай дегені ма? Так. Біздер, жігіттер, друзьядан, таза достарымыз үшін. Әкті емес. Лума. Өспейтіндегілері бар, жігіттер. Өшір тастаймыз. Так. Шо? Так, жігіттер барлығы, тихо. Так, уже 88, ja? Так. Уже 91, жігіттер, үлгеру керек. Үлгере алмайтынlar баршылар. Да, секундтар қалды, жігіттер. Минутлардан секундтарға өтіп кеттік. Так, жігіттер. Болды, бастау керек, басталынды. Біз бастау керек деп жігіттер. Сразу басылып кетті ғой. Так. Басылынды жерді, жігіттер, басылып кетті. Кралғалар, жігіттер. Кіріп, енді ойынымызды ойнаймыз. Енді кралмайғалар, жігіттер. Бұл бөлім емес, қолдап отырамыз. Бүгін сіздер, ертең сіздер кіріп басқалай кралмайғалы дейді, сол кезде жігіттер жерді молақ бірақ кішкентайсыз. Қолдап отырсаңыздар, ертең сіздерді де қолдайды ғой.
Қане қайсы команда жігіттер біз білмей айтор таныс команданы жігіттер қолдап отырамыз. Қайсы команда керек? Барлығы бар ішінде. Өзіміздің Қарақалпақтың жігіттер барлық көсемдегі команданың барлығы бар. Так, gençler. Havuzumuzda stream, şirketler, Qarabağ sport yurtlarını qo'llash uchun ochilgan kanal жігіттер. Endi qo'llaw kerak, o'ynaw kerak. Bo'lgan o'g'il жігіттер.
Fari, Joseph Fari, ne seviyorsun? 23 komanda, 72 игрок bizde. Kimler var? Kartamız Akyar, Efe, Ahmet More, RS, KK, так, VCF Esport, KR, және жігіттер. KRS, KS 95, ха-ха. Рөздерін атларын ашып кетті жігіттер. Бұлардың атларын айтамыз деп. MR, Мистер команда зерді. Жирамино. Олды. Бұлай, рөздерін пайдаланылды. Леон. Өзі жігіттер. Бір өзі. Да, жақсы болды. Жігіттер, давай 80-ші лай, жігіттер. Қыздардың өз әзірлерді алып қашып кетеді. Сәр қолы. 80-ші лайк басқадым, жігіттер. Серьезно? Да, нок болып қалды. Самурай. 140 бар. Және 140 еуроға жіктір. 95 еуроғларын істеп атыпты. Бәрін бақылды. Океан мен 4X. Сәл қайтпен сарма жіктір. Бұл год. Скары уже. Қолды. Самурай. Самурайдардың SS дана терагазырдан өк жағдайында. Қазарақ башып кетеді жігіттер. Самурай жігіттер, тоқалап қас. Каска ки. Каска бар. Яқ жоқ жігіттер каска. Самурай. Надо бандить. Так. Рэй. Жимейк команда 61 игрок. Қазірде. Да, северный жігіттер бақылап жіберді. Так, бақылап жібермеді, бақылап жіберді жігіттер. Так. Кімдер бар картамызда? Хер, Экзе. 95 full. Сево Райзен. Инс. Афро. RS, жігіттер 95 еуроға қарсы еді бұл жерде. RS-та жігіттер қорса жаман. Ойлаңдар. Да, 95 full. 95 доя жігіттер. 95 еуроғларда жігіттер оғалы көп бізде. Al, daha iyi jet gününde.
120 команда 50 евро жігіттер. Қалай пинг кайт болды ма? Адам көп болғанға жігіттер. Өз солай. Адам мазайғана жігіттер осындай пинг түседі өзі. Да, уже командастары нок. Иди. И види. Райзер. Беріп қоймасы керек, да. Райзер беріп қойған жоқ. Өлі қалмағаннан қалды өзі жіктер. Бір өзі. Да, жақта Иди Райк. Нок. Джако и қарапайым қарекен жіктер. Виджиға қарсы. Да, жігіттер қолдап отырамыз. Өзіміздің жігіттер қарымпақ киберсорып еуропара. Ясно, я, да, атака болады, көрсетем жігіттер көремін. Так. Ясно, я деген қолын соқты жігіттер осы жерден көреміз. О, види, жігіттер Райзенді нұқылуда. Джако. Енді лайк. Да, Райзен тут разумно. Так, Женинок, велкам. Иди, рука. Да. Райзен. Не, бұл жақта жігіттер. Экзит жетіп келді. Ясно, да, файт, ти да көреміз қане. Эфес, так, қаралпақ так, Кастрах, Ярас Сигма, екі кел, жақсы. 95 еуроклары. Шер, Кинг, Кей, Голд. Страх. Какая спорт игрока. Эфес товар. Улыбек. Так, туда. Өліға. Ақырына шегін күресті. Енді Виджимен бірге Виджи. Үшкен. Қазір дәл қамдан.
Coba Naruto turun bos. Guardia. Brusa, a gente tem isso no Miguel ainda, casa de Brusa. Хулиган, культура, шотник, Коко, без кио, картер, Толю, Ми, Камрон, Суа. Харизмчиге жиберип атыр го жигиттер булар.
Так, жігіттер. Уже все готов. Вон команда 25 игрок қалды картамызда. Так, ойыншы 37 бар, КК бар, К бар, Мамайта Мори командасымен бар, Швакер, Рейкер, ТБ, Турамбойс, КК. Вон команда жігіттер. ФС ойыншы 37 бар, бізде жігіттер. Дығам бар, Мамайта Мори мемория, Саскафа, one simple. ТДМ, Нұрлан. Да, жігіттер, енді барлығы. Ойын шешімі жігіттер, тактикте болады, тактик шешімінде болады жігіттер. Қайсы команда жағайласа да, жақсы. И сода жігіттер. Топқа деген жақсы мүмкіндік пайда болады. Ильхам. Мамайта Мори, Шумахер, Уик. Туркия бізде. Вон команда, 25 игрок. КК. X айларды көрсет жігіттер. X жоқ жігіттер. 37. Кока, страйк. 5 килл. Команда салында. 13-37. Жақсы. Да, 12-ші команда қарсы. 16-ші. Да, үй артында ол. Әрекетте, Коко. 1-4. Босс. Хоррор. Хулиган. Хулиган жігіттер. Кер алдыңғы ойынымызда топ иелері. Солс команда 22 игрок. Как страх, Каракалпах, так. Опа. Жігіттер, бұл хулиган еді. Алдың ойынымызда ең көп килл қалған игрок еді. 7 келмеді. Так. Мамайта Мори. Ильхам. Да, команда сонда 5 килл қазірде. Мамайта Мори. Ильхам жақстан дем. Біздің ойымша жігіттер бола ма және? Да, жігіттер болады. А так сіздер дайынбыз десеңіздер бола береді ғой жігіттер. Сасгафа. Да, хулиган. Коко. Жігіттер жақстан демдедім ғой сіздерге. Алдың ойынымызға чемпионлар жігіттер әзірде минус.
бір айтамыз ғой жігіттер, бір айтамызға тек. Това, Наруто Туран Бойс, игрока без килл. Да, командастарда жақсы игроклар еді. Ілкам, Сус Геймингна, жалғасу дейтін игрок. Алды қоғатса. Так, бір өзі бұл да командастарда. Так, бір толық команда, үш солы, бір трио, бір толық, бір дуа бар жігіттер. Деген менен барлық мүмкіндік бар, командада мүмкіндік бар. Бұл болса ем жігіттер. Ешқайсы сыйлықтарымыз подарки емес. Жақсы жайлы солған. Жүзлан тактикасы ма, қандай тактика бар жігіттер? Кім біледі? Коко, ойыншы спорт. Давай, одан да шақалық керек. Ілхам, жігіттер, Ілхамда бірден Версус Гейминг. Туран Бойс. Бұдаям. One way. Да, жігіттер, сололар уже команда картаның ортасын елеп алуда. Сол игроктарымыз біз команда 10 игрок. Так, ойыншы 37 VG. Да, ойыншы сүріп алды, машинадан ойыншы өтіп қарағы жерде азайып. Как? Тұдаем, Зафар, командаласы Нұрланның өзі нұр. Уануа игрока, симпл ғана қалды жігіттер. Қалғалар жазды қалды. Давай жігіттер, ойында қолдап отыру керек сіздерден жігіттер. Қолдап отырмыз. Давай, қолдап кибер жоқларын. Қолдап отырамыз. Топ бірге не бар жігіттер? Топ бірге, несіп жоқ. Топ кайф ойнап отырып жігіттермен бірге. One way simple. Бір нулевой жігіттер. 1900 ағай қашан боламыз. Сол көзе бір ярпа жігіттер. Сразу телеграм каналдайым қашан. Так. Қашан 1100 боламыз. Еге har 100 ағайын болғанымызға. Азиздар, сіздер қолдап отырсаңыздар, жақыларын шақырып отырсаңыздар, отуға ықтималыңыз жоғары. Жақыласы сразу ярпа ойын болып кете береді жігіттер. Одан да бөлек турнирге таярлар жігіттер. Осыдан кейін және бір да, бар, кейін карта жігіттер. Осыдан кейін. Давай оған де 90 қылып тұрайық қане жігіттер. Сразу ID параны тастап жібереміз, VG, Versus Gaming игрока. Давай жігіттер, сіздерден қолдау күтейік қане. Күтеміз ғой, смайлау күтеміз ғой жігіттер. Сіздер қолдай аласыздар ғой. Туран Бойс игрока, ойыншы 37 спорт, Versus Gaming игрока. Ілхам, әзірді айырып атырып жігіттер, құтырып атырыпты Ілхам. Бір өзі. Бұл жерден жетіп келе алды. Ілхам, айырып баратыр ғой. Түрді. Ойыншы 37 игрока, файттан, файт отқан жерден пайдаланып қала алды. Да, Наруто. Наруто бұл жақта пайдаланып қалды. Енді күшілер тең, 3 игрокам сола жігіттер.
Oyuncu 37 күчлі ме? Туран Бойс күчлі ме? Versus Gaming күчлі ме, жігіттер? Қайсы команда? Қайсы кибер командамыз күчлі, жігіттер? Барлығы жігіттер, ең қызық емес пе? Өзімізді өзіміз қолдамасақ, енді өсетін уақыт келген кезде қолдамасақ, жігіттер. Бұдан артық қате болмаса керек. Мұнда қандай реакциямен Коко әзірде өзін ысырап қалды. Енді азғана қалды. Қате болып кетуіне Ilham versus Gaming и 13-37 eSport игрока Коко. Қолындағы телефон Коко. Қазірде бірге бар. Я ойнамайтын жігіттер, Коко ма білмеймін. Так. Да, Ilham жігіттер. Аяқ жерді. 5 килл Ilham жігіттер. TG мен VG. Бірақ VG-дің өзі көлгепліп тұсады жігіттер. Ilham бір өзі. 5 килл. Команда есабында болса 6 килл. Ол да 1 килл рак еді. 6 килл жігіттер. Жақсы VG. И 13-37 eSport қазірде 12 килл мен топ 2-де. Жақсы. Туран Бойс игрока, Наруто, Квами, Хомчик, Сас, и бұл жерде Наруто, Туран Бойс игрока 8 килл мен жетіп келген екен топ 3-ке дейін. Топ 1 көрсетті жақсы болар еді бұл игрокымыздың да. Жақсы, жаман емес топ 3-те. 8 килл өз алдына абырой жігіттер. Давай 90 лайк жігіттер оған дейін. Бізде тастып шығаман дегенше. Нұрлан, Саскафа, Тадем Зафар, Уанымай Симпл 0 килл. Топ 4-те, топ 5-те, Тлюв Мису, Камрон, Бұржишак 0 килл. Топ 5-те, топ 6-да Шумахер, Ilham, Куик, Моментамори, как? Ilham Моментамориден жақсы тандем көрдік, тандем күтіп едік, көрдік, бірақ топ 6 мен жетіліп қалды. 8 килл команда сабында. Жақсы, топ 7-де қырғапа қалдың ойымызда жіктер топ деген атқа ие болған. Қырғапа қазірде топ 7-де. Роналдың номері жетеді бізге де, топ 7-де қалып кеткен жіктер. Топ 7-де 11 килл әсемін. Именно сол состав жіктер. Хулиган, Коко, Шотник, Культуре. Так, 11 килл. Топ 8-де болса, Хучичан, Сарибот, Руслан, Эдуард. Команда сылында 5 килл. Жақсы Эдуардтың 3. Пақта Страх, Хефестар, Сигма. Так, команда сылында 5 килл. Топ 9-да жігіттерімізден. Топ 10-да Киар командасы 6 килл мені. Топ 11-де 95 реген Туркулғаны юрықлары 1 килл абудан. Топ 12-де Қарапайым Париген 0 килл. 13-те көрдік 0 килл. Топ 14-те Инс eSport'так 2 килл. Гвардиядан олды бірақ жігітер. Топ 15-те RS, Нұрлыбек, 0 килл. RX. Топ 16-да 0 килл. Қарқапақ, Фарид Дженер, Старбой. Так, топ 16-да Қарқапақ, Фарид Дженер, Старбой, 0 килл. Қызарымыз. Не болды? Фарид. Килл қайда килл. Үйрім қағымыз қой. Ирақ 1 килл. 18-де Қарапайым Қарекен және 3 килл. 4 килл команда сабында. Да, мысліктерге ұшырап қалды. Жоқ, топ көреміз. Кейінен көрсем мәсірге. Деп қояты Twitter. Так, топ 19-да Донатер, Рейч, Джерамино, Абу Бандит, как 5 килл. Так, топ 20-да 95 жерлер 1 килл фулдан. Чахмангар, Кулнат, Кланс, Европа, Террор, Дебек, Акамбек, 2 килл. Топ 22-де VCF, eSport, так 2 килл. Да, не болды. 23-те MR, Мистер командасы жерлер 1 килл мені. Леон. Так, Вайпак, 5к, Стрэнджер, Виджеруклара, 24-ші орында, 4 килл. Топ 25-те Тема Фантерс бізде. Нило, Закса, Цеза, Смокер, 0 килл. Не болды, Цеза. Да, бірінші ойынымызда ұсылып келген Тема Фантерс әзірде 25-ші орында жігіздер шекіліп қалды. Әзірде Виджам TG руклара нанзуын команда 6 килл. Там де топ 1 бізде. Рамбос игрока Наруто топ 3-те еді жігіздер. Ең көп килл қылалған игрок Наруто 8 килл. Самурай 2 килл. Ең жақсы игрок. 2 килл ма жігіздер? Спасение игрок. Как не жақсы игрок? Да. Виджам TG жігіздер 6 килл мен топ 1 команда сабында.
Давай жігіттер, 90 лайк. 90 қылып жіберейік қана жігіттер, сіздермен бірге. Давай жігіттер, 90 қылып жіберейік қана лайктар санын, 90 жігіттер. Давай жігіттер. Шығып кеттім. Так, жігіттер, кеттік бе? Так, жігіттер, давай 90 лайк қылып жіберейік қане. 95 қылып жіберейік қане жігіттер. 90 емес, анықлауға 95 қылып жіберейік. И сразу жігіттер. Болмаса ұйқасып берген ойлар деп келіп отыр еді жігіттер. Қой, оны стрим қылайық. До конца қылайық дедік жігіттер. Ерангел картасы сіздер үшін Мирамар емес, Ерангел картасы. Және Ерангел жігіттер. Сіздер үшін, сұраныстарыңыз үшін жігіттер. Да, ID паратайын тұтты жігіттер. Біздер лоббидамыз, білесер, Так, жігіттер, давай 95 қылып жібереміз. Уже 90 жігіттер. Давай дальше. Сол Ерангел болсын, мен Мирамарды таппай қойпайын жігіттер. Да, Мирамарды таппай қойлар. Баршылық білеміз. Темді көп ұзақ уақыттан бері үзілістер болып қалды. Сол үшін жігіттер көп адам пракқа келе үйрен салмай тұрды. Толығымен, Давай. По кайфу жігіттер.
Давай, жігіттер. Созбаймыз, жігіттер. 95 қылып жіберейік қане. И сонша мотивацияңызбен жігіттер, сіздердің қолдауларыңызбен до конца жібереміз. Да, сіздердің сұрауларыңызбен жігіттер. Мирамар картасы емес, Эрангел картасы болады. Таппай олар башлық. Да. Кеттік жігіттер, ID пароль сразу ғой жігіттер. Тайын тұрыпты ғой. Лоббиде отырыпсыз ғой жігіттер, сіздер үшін. Практа отырмыз ғой жігіттер, сіздер үшін прак жігіттер, турнир даярлық как? Таймасаңыздар, турнирда уже скоро қылып жібереміз. Сразу қылып жібереміз жігіттер. Тайымбыз десеңіздер, ертең қылып қоям тайымбыз даже. Енді бүгін кеш болып кетті ғой жігіттер. Да, ұйықлай қояқ қой жігіттер. Болмайды ғой жігіттер. Давай 95 лайк қылып жібереміз. Қол ұшында тұрғандар қой сілердің. Қайдайды қол? Давай жігіттер, бармыз ба? Дауыс барып тұрма, айып тұрма жігіттер. Да, жігіттер, тек сырқола жіберсеңіздер болды. Сразу жігіттер, кейінгі ойын. Эрангел картасы. 91 лайк, уже 4 лайк қалды жігіттер. Сіздердің қолдарыңызда ғой барлығы. Да, жігіттер, 3 таны лайк қалды, уже 92. Кеттік жігіттер. Салам алейкум, уалейкум ассалам, Думанбой. Думанбой да келді ғой жігіттер. Кеттік қой. Так, 93 жігіттер. Давай, 2 давай. Жігіттер, болды, өзбекский контентлер жігіттер уже атмен. Өзімізді қарылпақтың беруқлар бар жерде жігіттер. Не орын бар өзбек контент мекерлеріне. Болды, жігіттер, уже. Олардың заман тосылды. Жаға, Эрангел болып кеткен ғой. Да, жігіттер, Эрангел ғой. Көп адамда Мирамар жоқ қой. Жігіттер. Эрангел болсын дедік, жігіттер, Да, жігіттер, бір дана лайк баса кеттік жігіттер, кейінгі ойынға. Да, жігіттер, кеттік, бір дана лайк. Қалпақ сыла. Да. Давай, жігіттер. Қисық көзінес маңнайым. Абемшіктер үшін Мирамар жоғады жігіттер. Абемшіктер үшін Мирамар жоғады, бірақ абемді тауып алсаңыз бар да жігіттер. Да. Так, жігіттер, давай 95 қыл жіберейік, қане бірден лайк, кеттік. ID, жігіттер. 95 болсаңыздар ID кетіпті. 95 таны лайк қылып жігіттер. Дальше 100-дан қылып тастаңыз, ол рақым.
Go. Sizlerden ne getirecekler? ID parol. Jigitlar tayin turibdi ID. Vaqt jibirmaylik qani. Vaqt azg'anda qo'yamiz ya. Kelsangiz kirib uchun. Da, jigitlar kiramiz. Biroq, 4-chi karta. Eng oxirgi karta degan meni jigitlar просто так. Odan keyin bootcamp mana jigitlar. Sizlar ilhom qilmasanizlar. Dakanza. ID parol jigitlar tashlandi. Parol 1 bilasizlar. Start ertaroq qilayotgan jigitlar. Ertaroq qildik-ku, mana vaqt oz qo'ydik-ku. Siz bilan jigitlar shirin kartasiz yana bir marta. Tez kirish kerak bu ana.
Брат, ертеңде бола ма, бірақ нешесіне. Да, жігіттер, ертеңде болады. Қанша сағатын айта алмаймыз, ал маған. Так, жігіттер, уже басылмаға жақын, аз ғана уақыт қалды. Да, басылымда. Бар жерге үміт жігіттер.
Так, жігіттер. Көріп тұрсыздар, РС Райденнің ғана үміткеген ұқсайды. Зонада ғана тек сол ғана игрокымыз бар. Қалғаның бәрі жігіттер. Файтқа кірісу керек. Ойынды тезірек тауысу керек, көп адамды күттірмейді. Біздің жігіттерімізді солай. Ой, солай жігіттер. Файтқа кірісет болады. Ойын ойнайды болды. Ешне проблема жоқ. Тема Фантиарс бар, Бактеш, Вайп кланы. Ойыншы 37. Өзіміздің қараупақ кейбіреуліктері барлығы. Так, бұл жерде, кака страх. Чоза. Страх, қарапайым бар екен ерукларға қарсы жалғыз. Чоза жігіттер. Страх. Пайдаланып қалалы. Алу керек. Гонза. Да, бір гранатамен Гонза еді бұл жерге. Ха-ха-ха. Гонза. Удачи. Вам. Бахещ. Да, жігіттер. Болды, 37. Бахещик-то, командаласы Вайфинтен ал. Бұлдан уақ. Жақынарда жоқ. Бұл екінші командадан. 14-ші команда әмде. 20-ші команда бұл тема Фантиарс. Стайын ба? Нала. Және Виджи, Илхам, Стрэнджер, Ронин. Әмде Нала. Біз бола керкіміз. И бұл жақта Пидзи болады. Сізді деген рұқламыз бар еді. Енді Пидзи деген рұқламыз бар жектер. Так. Весь панда. Всех игрок я думал. Я? Весь игрок был. Яса. Ne olacak? Demir oklarımız var. Primos. Yaras. PCF. Қарапайым парке. КР. Смокер. TH. TB. Ойыншы 37. Он команда. 32 игрок бізде. Ойыншы 37 жігіттер Конор. Файтты бастап берген осылайда. Қазірде 104 игрокымыз. Да, форма кірді. 5 килл. Фантиарс игроктары қарсы Заксой, Смокер, Лоспрат, Конор. Да, Цезар. Ну, уже. Ило. Смокер. Заксы. Oyuncu 37 еді ол жігіттер. Нило келді, қыз бол керекіміз. Қинаса керек, андигер. Да, аздан қатешілік болды. Нило алдырама.
Толс команда. 28 игрок. Да, қайтпайды, барса барады жігіттер, қайтпайды қыз бол деген бар. Ола, жігіттер, жігіттерімізден де әттең жігіттер ойыншы болды жеті. Бір майданда тұрып кететін команданың бірі. Толс килл, бір вистер, бос құраш, проко, конор. Толс килл, оған емес. Да, жігіттер, бұл жақта қыз бол дегіліктеріміз бар. VG, әмде Нала. Давай, Наруто, турам 8 игрока. Бруза. 8 команда бар елі, жігіттер. Картамызда 27 игрок. Жақсы. Так, уже 6 команд, 27 игрок. Все, весь игрока. VCF, жігіттер, анықлауын айтсақ. Так, VCF и против, жігіттер, қарсыласы Virtus Gaming. Так, Virtus Gaming, VGable, Virtus Gaming eSports и VCF eSports Twitter. Леха. Всех нокаут, Джасик не всегда.
командаласады. Ну ақ. Класс, цех. Ал, жасик ғана қалды жігіттер. Ойыншылы жетер қалай білмей өтпете ме? Яқ, өтпеймін деді. Мен де файтқа кірсем жігіттер асықпай тұрың деді. Жасик, бұл жақта Конор. Конор. Страйдер. Всех ног. Что-то. Да, Конор өтпетуде. Картада кімдер бар жігіттер? Туран бой игрокқа Наруто алдың ойының зайсы ең көп кел алған игрокымыз еді. Дегенмен ол минус болып қаламын дегенше қарап тұрдың ба? Бос брат. Себебі бұл команда 11-ші команда. Бұл бандит, Донат, Рейдж, Снайп. Жасик жігіттер бұл жақта уже. Писяф, Ирока, Жасик, Тактик. Шолға өтті. Қарапайым Парекең бұл жақта не істеп жүрді. Бір как командасы 2 кел, бірақ жүзді қола. Райзен. Рома. Құлықтарына жәмес қолда. Джаква, Райзен. 5-ші команда. Да, толық 5 кел. 6 команда ол 9 игрок. Жақсы командалақы ойын жетер. Команда Артур, бір команда Сола. Тек Висев еспортивлары ғана Солама деп ойлаймын жектер. Ойыншы 37. Дуа бұлар. Бұл жақта Виджи, Вирусус, Фемин, Пол. Жектер команда айсауында. 6 команда 9 игрок. Да, я братан, братан. Зеро, Самурай, Рей. Да, жігіттер, подписаться вас болды ұмытпаңдар жігіттер. Да, еркілі ойлар елі болады алдында бағанға.
Да, ойыншылар жетті, хирургтар жігіттер қиын жағдайда. Все. Хотя, хатат семірек. Жетті, қияр командасы бір еді. Братан, 1-4-0. Ойыншылар жетті, против қияр. Да, командастар подышкы жүрді. Да, богинялар да. Қияр. Екі команда 15 игрок. Тек бір ғана команда приводит. Да. Бұл команда тек олар. О, деген жігіттер. Подарка ғой. Види. Қияр орда да расқан. Барлық жігіттер қақайын. Смола. Позициялысы елесі болады. Рей. Театрға Види командасы бөлген бұл керек. Қияр. Саулет тажықтар. Шумен бәту. Залда бек бізде көрсін. Қарапайым бар екен, зона қайқа береді. Соңғықты да көрек қане. Да? Енді жүру керек. Да? Жүру керек. Stranger. Versus Gaming. Игрока. Өз басып берді. Командасы шұғыл көрсті. ЛХ. Stranger. Ронни. Нала. Так, 5 килл команда салында. Келдер саны. Күшілер теңжіктер. Себебі, тек бір ғана команда. 3 игрокпен жетпегеніне қалған командалар. Full. Туалық составта ойына кірісім жетіп келді. Енді тактик ойын жігіттер. Кімде жоғалтыстар болады, көреміз. Тек қаярды ғана жоғалтыстар болады, көреміз. Тек қаярды ғана Самурай. Бәрін дымы-дымей бақылда жіктер. Жақсы. Рей. Зеро. Рейч. Бандит. Дана терс.
Чё за нала? Давай. Зажим. Қазір нала бұл жүрсе өзін зажим деп тұрса. Я хотел он даже скобрить надо. Стрэнджер. Снайп, жақсы күтіп алды. Нала, поддержка деген жігіттер қызылды. Да, жігіттер барлық команда жоғытылыстар бар. Да, такой жігіттер. Ну, жеткен. Жако Гуанза, Райзен, Лайк. Донатер, бұл жақта командаластары. Тек жалғыз ғана өз жетпелі. Донатер. Самурай. Самурай. Тарапымен. Тоже самурай. Ешкімге көрмейді ғой. Лайк, бақылаған болу керек. Чо за қарапайым қар екен? Чо за тыныш отырмыз? Джако. Зер, самурай. Рей. Донатер. Нала. Рони. Хел болып кетті уже. Нала жалғыз қалды жігіттер командаластары. Бәлкім топ айналып беріп кетсе. Донатер. Рей. Самурай. Зера. Джако. Гонза. Райзен. Лай. Нала. Да, лайк это был жигтер. Зер. Давай, жігіттер, бармыз ба? Буткемп ойнаймыз ба? Қалай жігіттер, шаптағылар, бақылап отқалар. Ойнаймыз десеңіз, это атакаймыз жігіттер. Зер, 3 команда 8 игрок. Да, Джако. Самурай, Зер, оқылалар. Самурай. Райзен. Да, жігіттер.
қарсыластар. Донатер ғана қалды жігіттер. Бұл команда қарапайым Харикенге қарсы. Донатер. Минус. Қарапайым Харикен жігіттер әзірде туап. Джако, Гонзо, Лайх и Райзен. Қарапайым Харикен. Бізде 10 килл есебімен жігіттер. Қарапайым Харикен топ-1. Так, Донатер, Рейдж, Снайп, Бубандит, так, 4 килл. Топ-2-де бізде. Так, я командасы бізде 3 килл менен. Топ-3-те, топ-4-те VG Versus Gaming. 8 килл менен, 13-37. Еспорт топ-5-те. Да, 1-4-7 килл бұл жерде. 11 килл командасы алынды. Есеп Еспорт 0 килл. Топ-7-де РС 0 килл. Топ-5 XT 2 килл. Топ-8-де. Топ-9-де Фантиясы 1 килл. War Smoker'ді. 0 килл. Топ-10-де. Топ-11-де 13. Еспорт 0 килл. Топ-12-де КК Страх 0. Топ-13-де Моментум 0. Илхамдан 1 килл. Қарапайым Харикен 10 килл мен. Топ-1 бізде. 13-37 игрока. 13-37 Еспорт игрока. Қазірде 7 килл мен ең көп килл алған игрок. 13-37 игрока. Бега. Ең жақсы игрок. Лучший компания. Так. Райзен болса жігіттер. Ең ақыр килл. Ақыр қантоғыз. Последний крак. Так, топ-1 алып берген игрок. Жігіттер енді әмесінде орны бар. Қарапайым Харикен и басқа да топ-1 алған командардың. Достар, ең ақыры келді, әзірде Райзен алып отырды. Сева Райзен бұл қарапайым Харикен игрока. Официальный. Так, бізде қарапайым Харикен 10 килл сәмен. Топ-1. Оқаймыз. Жодан жігіттер поддержка керек қой оған. Жігіттер, попа болса лақтыр жіберіңіз жігіттер. Да, иди прям. Так, жігіттер, қолға жіберек қане. Ойнаймыз десеңіздер, до конца десеңіздер болды.
Жігіттер, пападаса жүрек папа. Жігіттер, стрем таусылды жігіттер, демалайық. Бір қара көшіп болды сағат, ертең бастаймыз жігіттер. Құдай қаласа. Ертең давам етемін жігіттер. Өзгеше болады стрем. Басқаша. Бүгін басқаша. Так. Это